Әні міні дегенше қыс қақарына мінді. Бұл суық түйу және тұмаудың шарықтау шыңына жететін кезең. Елімізде эпидемиялық маусым басталғалы бері тұмаудың 935 жағдайы тіркелді. Әдетте ауруды тез қабылдайтын балалар. Ауырмаудың шолығандай, мамандар нендей кеңес береді? Тақырыптар Бесім Ботагөз Сахитжанова тарқатады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректері бойынша әлемде жыл сайын тұмаумен жедел респираторлық вируспен 1 миллиардқа жуық жағдай тіркеледі. Иммунитетті көтерудің бірден бір жолы дұрыс тамақтану мен салауатты өмір салтын ұстану. Қазіргі айта кола, чипсы деген сондай тамақтарды бермей, өзің жаңағы жасына қарай, жаңағы жеміс жидектер жеп, жаңа спортивный школдарға барып, оздоровительный нерге барып балдарын берсе, қазіргі кезде бассейнге берсе, өзінің уақытылы сөйтіп балаларымыздың иммунитетін көтерілсе, каждый өзінің жаңағы ақау жерлерін дәрігерге уақытына қаралып отса, біздің балаларымыздың иммунитеті де өздері де ауырмас еді деп ойлаймын. Індеттің алдын алудың ең тиімдісі екпе салдыру. Бұл біраз уақыт бойы балалар бойында вирусқа қарсы иммундық жүйені қалыптастырады. Балаларымыздың иммунитетін көтерейін деп едік, балаларымыз осылай немен ауырмас еді, не істейміз дегенде, каждый өзінің бір сезондары болады, эпидсезон. Біздің қалаға, біздің поликлиникаға осы эпидсезонда 42 айында 7300 доза вакцина Гриппол деген, российский Гриппол деген вакцина келді. Соның ішіндегі 5000 егерде ересектерге болса, соның 2000 дозасы балаларға бөлінді. Уақытында привиклен алмайды. Егерде бала 2 айында алатын болса, оны 6 айында, 7 айында, 8 айында алып, көп ақаулар осындай біздерде болып жатыр. Плюс айтайын дегенім, жас мамаларға осы өздерінің балаларының күнтізбесін, екпесін уақытында алып отырса, біздің балаларымыз осы инфекциялық аурулармен ауырмас еді. Сондай ақ емханада баланы дұрыс тамақтандыру, денсаулығын күтіп ұстау бойынша кеңес беретін арнайы маман қабылдау жүргізеді. Жас аналарға бағыт-бағдар беріледі. 9-дан сол 3-ке дейін жасайды сол кабинет. Кабинет здорового ребенка дейді. Бүкіл ата-аналарымыз сол келіп, жаңа өздерінің нұсқауларын, нелерін бәрін сырдан алады. Бүкіл жаңа ішінде айтамыз ғой, брошюралар бар, сосын жаңа біздерде видиктер бар, балаларын қалай кормить, қалай жаңа көрсетіп, бәрін айтып ата-аналар түсіндіріп отыратын біздерде сондай кабинет бар. Айта кетерлік жайт, тұмауға қарсы екпе егу жұмыстары ай соңына дейін жалғасын таппақ. Ботагөз Сахитжанова, Досжан Жасұланов, Ақтөбе телеарнасы.